Мен конкурсқа қатысамын, сол Гүлзира ханымды хочу этот. Сейчас, подожди, она. А, бір минут, одна. Уақытым жоқ. Тез, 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 тез. Ана төрт не күтіп тұр да, баги кетіп қалмасын. Жизни вообще красавица екен. Значит, Қайрат Нұртас та бүгін осында шығар, ә? Россияда концерт. Россияда, иә, Волгоградта болып жатыр ол. Бәрін қарап отырамыз. Бүгін Астраханда. Рахмет, сіз Өскеменге Жақсы, иә, концерттің рекламасы деп келіңдер, тағы келісеміз. Тұрса тұра береді, давай, кеттік. Иә. Суға барып, суға түсетін едік. Ыстық ыстық, қайтадан келдік. Олар сол автобуспен келді ме екен, анау ма екен автобуста? Автобус. Гүлзира, қалайсың? Жақсы. Жақсы, қалайсыздар? Реттеп жатыр. Гүлзира ханым. Гүлзира ханым, қалай? Сіз танымаған, мынау біздің қыз ба, басқа қыз ба? Жақсы еті ба? Иә. Менің қызым мына мына Гүлшат несіне кіріп жатыр. Есек. Айтады, айтады қазір. Мақтан жібереді. Не айтып еді? Қазір айтасың. Мен ол да бар, Гүлзира, жіберемін ғой. Айта ғой, айта ғой. Гүлназ, көп жүретін адамсың. Гүлзира. Гүлзира, бірақ айтып жүрме маған ба? Айтпаймын, айтпаймын. Гүлзира, он Арамызда сәтте қалсын. Уәде беремін, айтпаймын. Уәде бер, уәде бер, а? Мақтап айтып қояды бірақ. Гүлзираға айтып тұрғанда бақша жеп қоймасын. Атасын мақтады. Ал жаным Гүлзира, жаным Гүлзира, жан. Қайда отырмыз? Атыңды зорға біліп алдық. Ұлыңа рахмет, Қазақстан, өзіне тербетіп бір ән салынған. Әне. Жаусын деп арамызда келіп отқан өзіңсің, бәріміз де анабай сен қалмаған. Бір арман бәріңе де айтып өттім, жолдастарым, құрдастарға салып өттім. Біз сияқты, біз сияқты өнерпаздар қуанбағанда, осы тойды кім бастаған? Ей, маған. Разамын өзіңе, құрдастарым, қашанда сырластарым, жолдастарым. Қолдарыңызға бастырма. А можно я с вами? Заңғардың үйіне жеттік ау әйтеуір. Өз үйім, өлең төсегім. Нұрекең Астанадан ұшып келді, мен Шымқаладан ұшып келдім Түркістанға барып. Енді қазір, қызым, не тамақ жасадың? Қуырдақ. Қуырдақ. Кеше балам құрбандық шалған ғой. А. Тура қуырдағын. Құран бағыштаймыз ғой, бұйыртса. Құдай қаласа. Отыр, қызым. Ас дәмді болсын. Енді айтасың ба? Атасының баласы ма, апасының баласы ма? Атасының баласы. Айта алмай жатсың ба, атадан ұял, апаның да деп? Жаным, құлым, құлым. Бүйтсей, сен Нұрәли сияқты хан, атаның да, апаның да деп айтсай, иә? Көрдің ба, атасы? Мне на кошку поставь. Сәлеметсіз. Саламатсың, қалайсыңдар? Жақсы, өзіңіз? Жақсы, жаным, қалайсың? Иә. Жаным, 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 жаным. Менің қызым келді. Қалайсың? Сағынтай. Жаным, жаным, жүрек көздері, жүрек, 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 жүрек. Анау атасын алып алды ғой анау. А? Атасын алып алды ғой.